Бұл бізде pronouns сіздер оның алдында тапсырған тез қайталап шығуға немесе еске салуға келешекте тағы қарауға деген мүмкіндік ретінде осындай видео сабақ сұраған болатын менен оқушылар, сол үшін сіздерге жазып жатырмын. Ертең сатыда да керек болады деген ойдамын. Әсіресе сатыда сіздерге subject pronoun мен object pronounның айырмашылығы керек болады қатты. В целом pronounның бәрін білу керек, өйткені ол база и ол көптеген жерлерде кездеседі. Яки бір түрлері бәлкім көп жиі кездеспейтін шығар, байқамаған шығарсыздар. Бірақ pronoun это прям үлкен состав, часть речи, которая нужна будет. Окей. Бірінші subject pronoun мен object pronounды қарастырайық. Екеуінің айырмашылығы неде? Айырмашылығы етістіктің алдында және артында тұруы, оны білесіздер. Subject pronoun subject деп айтып тұрғандықтан ол бізде бастауыш, и ол бізді сөйлемді бастайды, немесе жаңағы іс-әрекетті жасайды. Біз оны doer ретінде есте сақтаймыз. То есть іс-әрекетті жасаушы. Object вот принимающий действие это. Object ол всегда етістіктің артында тұрады, етістен кейін тұрады. И етістен кейін вообще object деген түсініктеме любой зат болуы мүмкін, немесе просто сөз, жаңағыдай object pronoun да болуы мүмкін, немесе objectсіз да болуы мүмкін кейбір сөйлемдер. Бірақ object pronoun қандай жағдайда қолданады десеңіздер, как раз таки сол іс-әрекетті қабылдап жатқан жағдайда. Так, бірінші сөйлемге қарайтын болсақ, как раз бізде personal pronouндарды қою керек. Мысалы, сіздерде даже мынау зат болмаса да, өйткені екінші нұсқада сіздерде болған жоқ. Поэтому өшіп тастасақ та болады. И personal pronoun деген кезде ол бізде екі затқа бөлінеді деп айттым, иә. Personal pronoun жаңа subject pronounдар және object pronounдар. Вот соларды қойып шығамыз. Айырмашылығы неде? То, что етістіктің алдында тұратын subject, етістіктің артында тұратын ол бізде object pronoun. Сара сөйлем адам бар, ол уже subject. Is waiting for күтіп тұр. Кімді күтіп тұр? Оларды күтіп тұр. Ол бізде them. Tom said. Том айтты. Ол біреуге айтуы мүмкін, бірақ сөйлемнің соңына дейін оқу керексіздер. Мына жерде біреуге айтып жатқан жоқ. Просто Том айтты, іс-әрекеті бар. Мынау бізде уже subject. Would call later. То, что он, именно он, потому что екінші іс-әрекет. Мынау Томға байланысты екінші іс-әрекет. То, что он бы позвонил. Значит, он позвонит. Ол звондайды, ол істейді. He. Оны емес, оған емес перевод, я? The teacher asked. Teacher ол бізде subject. Asked. Сұрады. Кімнен? Бізден. Адам тұр ғой, адамды қою керек қой. Значит, бұл бізде us болады. Біз оны қайдан білеміз? Потому что міне. We object pronoun ретінде ол us. Жаттау керек еді, я? My friends invited. My friends ол бізде subject, іс-әрекетті жасап тұрған. Олар шақырып тұр. Кімді шақырып тұр? Мені. Кімді мені? Me. To join the group. То есть, арасында сіздер даже қазақ тілінде сұрақ қою арқылы, немесе ағылшын тілінде сұрақ қою арқылы анықтай аласыз, қайсы subject, қайсы object. Subject бізде who деген сұраққа жауап берсе, мынау бізде whom деген сұраққа жауап береді. Кімге, кімді, мынау кім деген сұраққа жауап береді. Мына жерде is raining heavily today. Погоданың барлығы he, she, it, are you with they арқылы жасалмайды, оның барлығы it арқылы жасалады. И it ол бізде екі жақта да it. Так что бұл жерде ойлануда қажет жоқ. Бірақ ойланатын жағдайға келтіретін болсақ, ол бізде subject pronoun ретінде қолданып тұр. Өйткені is raining іс-әрекет, и оның алдында бізде object тұрады. Потому что етістен кейін тұратын болса, ол бізде мен не деп айттым, subject тұрады. Етістен кейін болатын болса, ол object, алдында тұратын болса, ол subject. Поэтому міне subject pronoun қолданып тұр. Possessive pronouns. Тоже мынаның бәрін өшіп тастаған жағдайдың өзінде де possessive pronouns ол қалай? Possessive ол всегда тәуелді, и ол жерде екі түрге бөлінеді деп айттық, иә? Possessive pronoun екі түрге бөлінеді. Possessive adjective. По идее, possessive pronoun ол бір нәрсе, possessive adjective деген бөлек нәрсе. Бірақ possessive деген зат вообще в целом вот сол екі нәрсеге, даже үш нәрсеге бөлінеді деп айтамын. Қараңыздар. Possessive adjective, possessive pronoun және possessive case. Possessive case ол деген не ол? Апостроф s арқылы жасалады. Адам атына, адамның атауына апостроф s қосылады. My mother's, Аминас деген сияқты. Possessive adjective ол бізде мынау кейстен толтыру керек, иә? Мен оны толтырмадым. Сіздер былай қарап көрсеңіздер болады өздеріңіз. My, mine, yours. Қатты айырмашылық жоқ. Білесіздер деген ойдамын. This is not my phone. Мынау бізде possessive adjective. It's actually
мынау сөзді қолдану керек. Hers. Мына жерге мен hers деп қойып жатырмын. Ол possessive pronoun. Неліктен ол hers болу керек? Өйткені мынау сөзден кейін бізде нүкте, одан артық ары қарай ештеңе жоқ. Сондықтан біз hers қоямыз. Possessive pronounдар бізде independent жүреді. Independent независимый, тәуелсіз. Значит, өзіне зат есім талап етпейді. Мына hers деген сөз зат есім талап етпейді. Ал мынау my, her зат есім артынша талап етеді. Соған байланысты қоясыздар. Зат есім артында бар ма, жоқ па? Егер оның артында зат есім жоқ болса, ол бізде possessive pronoun. Егер оның артында жоқ, бірақ алдында тұратын болса, ол тоже possessive pronoun. Ал possessive adjective всегда өзінен кейін зат есім талап етеді. They forgot, міне keys, кілттерін, и біз алдына қою керекпіз ғой. Значит, мынау сөзден кейін бізде зат есім бар ғой. Значит, their keys in the car. We need to finish. Біздің проектімізді бітіру керекпіз. Our project by Friday. Project ол зат есім, оның алдында бізде possessive adjective. Is this book бірдеңе or someone else? Біреудікі ма? Мына apostrophe s тоже тәуелдікті білдіреді. И біз жақшадағы сөзді мына жерге қою керекпіз ғой. Жақшадағы сөзді осы жерге қоятын болсақ, назар аударыңыз. Міне book зат есім, бірақ одан кейін қоятын болсақ, ол бізде yours. Просто yours деген сөзді мына жерге қоясыздар. The dog wagged. Dog ол бізде жануар, и получается its tail. Так, екі жақта да ол бізде its болғандықтан особо роли не играет. Разницу между it, апостроф s и it я объясняла в том, что it это у нас получается it және is деген етістік. Ал мынау ол бір сөз. И ол бізде тәуелдікті білдіреді. Ал мынау уже сипаттау ретінде it is бірдеңе. It is raining. Жаңбыр жауып жатыр. It is beautiful. Ол әдемі. То есть сипаттау ретінде қолданылады. И бұл бізде to be етістік жоқ жағдайда қолданылады, иә? Так, reflexive pronouns. Мынау сөздер оңай өте. Көпші тілде біз self қолданамыз. Жекешеде ол self болып қалады. И yourself бізде жекешеде байқасаңыздар көпшеде бар. Өйткені бір адамды мегзесеңіз, сен, сіз, ол бізде yourself. Мына жерде одан көп, екі және көп адамды мегзесеңіз, ол бізде сендер, сіздер, иә. He heard, просто himself деп қоясыздар. We prepared everything ourselves. She taught, өзін үйретті, herself. Did you all enjoy? All enjoy. Көп адам yourself, потому что you деп тұр. Егер мынаны қойған болсаңыз, ол қате. The cat cleaned. Жануар itself дегенді. Oh my god, не болды мынау? Неге сызбай қалды? Itself дегенді мына жерге қоясыздар. Болды. Reciprocal pronoun екі сөзден ғана тұрады. Мына жерде қандай етістіктермен қолданылмайды? Оны жаттаңыздар, иә? Hide, shave, behave көп қолданылмайды, бірақ кейде қолданады. Кездесеміз, то есть сондай заттарда. Hide, shave, behave, wash, bathe. Тағы не сөз бар еді? Алтау еді ғой. Hide, shave, behave, wash, bathe и feel. Осы алтауда бізде қолданбайды. Алтау ма еді? Одан көп еді. По-моему, осы. Reciprocal. Each other, one another. Айырмашылық неде? Each other'да именно екі адам сақталу керек. One another көпше түрде. Екі және көп адамның арасында бір-біріне деген қарым-қатынасы, бір-біріне деген көмегі, бір-біріне деген какой-то іс-әрекет жасаған кезде. Two sisters деп тұрса, именно осы тапсырмада осылай. Two sisters болатын болса, ол бізде each other, иә? The team members congratulated. Members көп екен белгілі, иә, бірақ екеу ма, үшеу ма, бесеу ма, 25 ба, 100 ба, білмейміз, поэтому one another. We promised to help бірдеңе during exams. We көп екен белгілі, бірақ қанша екен емес. 3 адам болуы мүмкін, 2 адам болуы мүмкін, и так далее. Бірақ осы тапсырмада көріп тұрсыздар ғой, то, что бізде 2 деген зат беріледі, значит, бұл жерде 2 деген берілмесе, значит, одан көп дегенді меңзеп тұр. Одан көп болатын болса, one another деп жазамыз. Осы жерде. Сол дұрыс болу керек еді. The students, қайттан оқушылар, и обычно мы понимаем, что students это группа, потому что оқушылар сыныпта көп болады.
ал егер екеу болатын болса, екеу деп жазылатын еді. Сондықтан тоже қайтадан one another. The couple, ол всегда пара, екі адамнан тұрады. Сондықтан ол бізде each other мына жерде. Demonstrative pronouns ол төртеу ғана. И так, мынау жіңішке дыбыстар. These, ол бізде жақын деген сөз. Ол үшін осы мынау кестеге жазсаңыздар болады былай. These, that, those. Положениесі қатты маңызды емес. Енді не байқап тұрсыздар? Бізде бір дауысты дыбыс, екі дауысты дыбыс, екі дауысты дыбыс. Біреу болса, значит ол singular деген. Singular деген ол біреу деген сөз, жекеше, иә? Екі дауысты дыбыс болатын болса, ол plural. Plural ол көпше, значит екі және көп деген сөз. Ал тағы не байқап тұрсыздар? Произношение бойынша дауыс қандай дыбыс? These, that, those. Мынау жіңішке дыбыстар, ол бізде near. Ұқсап тұр көрдіңіздер ма? These, near. Бәрі жіңішке дыбыс. И мынау that, those. Такой жуан, ашық дауыстар, ол бізде far. Дәл сондай сөз far, далеко. Мынау алыс деген, мынау жақын деген. Одан бөлек these, that, those. Бізде шаққа байланысты тоже ауысады. Мысалы, өткендегі ситуация, ана жолғы кино, өткен аптадағы тест, өткен жылдағы тапсырма, білмеймін. Өткенге байланысты біз осы екеуін қолданамыз, өткенге байланысты. Ал осы шақтағы байланысты біз мыналарды қолданамыз. Осы аптаға кино, осы кездегі, осы күндегі, осы айдағы деп ауысқан кезде біз осы шақты қолданамыз. Так, осылардың біреуін қою керек қой. The best idea. Idea ол көпше түр емес, значит мына екеуі кетті деген сөз. Осы екеуін біреуін қоямыз. You had today. Today осы шақ па, өткен шақ па? Осы шақ, сондықтан біз мына жерге these деп қоямыз. That емес. Could you pass me books көпше түр? И, значит, біз осы екеуінің арасынан таңдаймыз. On the shelf. On the shelf полкада. Ал енді елестетіңіздер, біреуге айтасыз. Можешь ли ты мне передать книжки на полке? На полке. Если ты близко к полке, өзің ала салмайсың ба деген сөз ғой. А мына жерде could you pass me? Когда у нас обычно pass me, можешь ли ты передать? Скорее всего, что это далеко. Поэтому далеко болатын болса, those деп жазамыз. Есте сақтағандай, міне those бізде ол далеко деген сөз. Where өткен шақ, хорошо. The days көпше түр. When life felt өткен шақ, simple. То есть те дни были такими простыми, те дни ощущались проще, те дни болатын болса, those were the days. Look at picture, it's beautiful. Он такой красивый. И бұл жерде picture ол біреу. Значит, бізде екі вариант бар. This немесе that. Бірақ белгісіз ол жақын тұр ма, алыс тұр ма, поэтому екі вариантта жұмыс жасайды. This немесе that деп жазсаңыз да ол дұрыс болады. I don't understand why matters so much. Я не понимаю, почему что-то, не знаю, какой-то сөз қоямыз, matters so much. Matter деген, почему такое большое значение, почему это так много значит, неге бұл сонша маңызды дегендей, бұл бірақ бізде етістік. Я не понимаю, почему вот что-то, subject орнына demonstrative pronoun қоямыз, етістігіміз so much. И now adverbial получается. Почему это так важно? Matters, S жалған тұр. Етістікке қашан біз S жалғайтын едік? Жекеше болған кезде. И осы шақ, я байқап тұрмыз. Осы шақта S-ке S жалған болса, ол бізде жекеше деген сөз. Жекешеден бізде екі вариант бар. This және that. Осы екен таңдау керек соң. I don't understand why this matters so much. Это значит, қазір болып жатқан ситуация. Я не понимаю, почему это так важно. I don't understand why that, по идее, да, that matters қоюға болады, но немножко есте, потому что that mattered so much. По-моему, if I'm not mistaken, я иди жалғаймыз. Почему? Потому что ол regular. Өйткені естеріңізде болар, that бізде өткен шаққа қолданады. Поэтому
наилучший вариант будет поставить это. Но если вы вот это поставите, это тоже не ошибка. Зат қойсаңыздар да ол қате емес. Ну, немножко странновато предложение. Так, interrogative pronouns — это вот эти слова, которые создают вопросы. То есть осылай басталатын, VH арқылы басталатын сөздер. И осының бәрін сіз ұстаған күннің өзінде де біз білеміз сұрақты қалай бастауға болатынын. Поэтому онсыз да жасай аламыз. Is coming to the meeting. Is coming етістік. Значит, іс-әрекетті жасап тұрған біреу керек. Бізге subject interrogative pronoun керек. Митингқа келеді. Кім келеді деп сұрақ қоямыз ғой, поэтому who is coming. Whom емес, whose емес. Уже контекстпен келмей қалады. Грамматикамен де келмейді. Color do you prefer? Какой-то цвет. Нужно спросить, какой цвет ты предпочитаешь? Blue or green? Когда у нас идет blue or green, таңдау всегда у нас идет which. Но не будет ошибкой особой сильной поставить what, если есть среди вариантов. И нету which. Бірақ егер сіздің варианттарыңыз арасында which бар, бірақ сіз сонда да what таңдап жатсыз, ол қате. Таңдау болған кезде which. I don't know. Мен білмеймін. Called me last night. Called етістік. Етістіктің алдында тұратын бізде subject pronoun. Subject pronoun ретінде бізде who. Я не знаю, кто мне позвонил. I don't know who called me last night. Так, bag. Ол бізде сумка. Yeah? Is this on the table? Так, is this етістігі бар. Столда тұрған сумка. Кімдікі деген сұрақ керек. Ол бізде whose. To деген тұр. И ол, то есть направление насчет кого совершается действие. Именно кого деген сұрақ, кімге қарай іс-әрекет жасалып жатыр. Кімге. Ол бізде object pronoun еді, естеріңізде болса, whom деп. Yeah? Did you give the message? Потому что вот қараңыздар, you, ол бізде subject pronoun. Give, это етістік. И значит, бізге object керек қой. The message, по идее, тоже object бізде. Бірақ кімге бердің оны? И сол сұрақ туындап тұр. To whom did you give the message? Егер сіз даже сөйлемді аударылмай жатқан жағдайда, мынаған қарап белгілеуге болады то, что ол бізде who емес, whose емес и так далее. Почему? Егер what десеңіз, сіз месседжді неге бермейсіз ғой? Бір затқа бермейсіз, адамға бересіз. Келіспейді. А what бізде тек заттармен жұмыс жасайды. Which ол бізде таңдау болған кезде ғана. Бұл бізде таңдау емес. Одан кейін бізде не бар? Whose. Я адамға қатысты. Бірақ whose'дан кейін всегда бізде зат есім тұрады. Whose bag is this? Whose pen? Whose name? Whose бірдеңе и так далее. То есть тоже келіспейді бізде. Тағы не бар? What, which, и who, whom қалды, иә? И who'ды қоятын болсақ, to who деген сөз болмайды. To who деген никогда не бывает. To whom деген ғана болады. Болды, сөйтіп методом исключения қарайсыз. Бізде жалғыз ғана вариант қалады екен деп сондай логикамен де табуға болады. Білмеген жағдайда ше, немесе ұмытып қалған жағдайда. Просто ми атқару керек. Relative pronouns өте қатты ұқсайды, бірақ разница в том, что interrogative pronouns именно сұрау сөйлемдерді жасайды, потому что өзінің атауы айтып тұр, то что ол сұраулы есімдіктер. Ал relative pronoun екі қысқа сөйлемді былай біріктіріп, ұзақ сөйлемге айналдырады. Әйтпесе оларды негізі бөлек екі кішкентай сөйлем қылып жасақ та болатын еді. Сөйтіп ол идеяны, сөйлемді бір-біріне жалғастырады деп айтам ба. Олар көп емес, осы ғана. И мен айттым, то что who мен which'ті зат алмастыра алады. То есть сіз who қойсаңыз да болады, оның орнына зат қойсаңыз да болады. Which қойған жерге оның орнына зат қойсаңыз да болады. Так, и біз білеміз, who ол subject ретінде адамға қойылады. Whom ол object ретінде адамға қойылады. Whose ол тәуелдікті білдіреді. Possessive. Тәуелдікті. Which ол бізде тек затқа, thing, ағылшынша я, немесе ситуацияға. Ситуацияға какой-то не істейді. Потом не бар? Where қалып қойды, мына жерде жоқ. Where ол тек мекенді білдіреді. Болды. Болды. Я, осылар кіреді. И мына жерде зат тұрады.
Ол бізде адамның орнына ойналады, және which қайда? Заттың орнына ойналады. Болды. She is the person. Адам дегендіктен біз адамдардың арасынан танымыз. Мынау адамдар. Бірақ тесілдік жоқ, потому что етістік тұр одан кейін сразу. Болды. Значит, осы екеуінің арасында who немесе whom. Бірақ бұл жерде етістік тұр, етістіктің алдына қойып жатыр ғой. Значит, ол бізде subject pronoun. Who? Subject керек қой бізге. Это тот человек, которая помогла мне вчера. Она помогла. Не ей помогали. The company product you like is expanding. Короче, компания, чьи продукты, потому что зат есім тұр ғой, зат есімнің алдына не тұра алады біздің арамызда? Мынаның арасында зат есім алдында бізде whose тұрады, потому что мен жаңа айттым. Whose всегда зат есім талап етеді өзінен кейін. Поэтому мына жерде whose деп қоямыз. И түсіндірдім. Көп барлық сыныпқа түсіндірген деймін. То, что бізде whose деген сөз тәуелдікті білдіреді ғой. И ол бізде кімнің деген сөзге де адамға да кете береді, затқа да кете береді. Так, мен оны давайте былай істеймін. Адамға да келтіреді, затқа да келе береді. Неліктен? Өйткені ненің деген сөз ағылшын тілінде жоқ. Компания ол по идее адам емес, ол зат, иә, компания. Бірақ біз whose деп айта аламыз. Еще мысал келтірген сіздерге то, что стол, ол зат, столдың аяқтары деп айтсақ, тоже whose қолдансақ болады. Түсінікті ма? Түсінікті деген ойдамын. Мынаны өшіре салайын. Вот, whose деп жаздым. Соның продуктілері, вот, компания, чьи продукты ты используешь, ты любишь, тебе нравится, is expanding, она расширяется. This is the book, книга, ол зат, я? Значит, which деп қоямыз. И автомат түрде оның синонимі that. Қайсысын жазсаңыз да дұрыс. Мағыналы түрде де бір нәрсе береді, грамматикалық түрде де бірдей ойнайды сөйлемде. I told you about. The student, мына жерде тұр, to whom I spoke, с кем я говорила, was very polite, он был очень вежливый. Жаңа ғана айттық, to'дан кейін бізде тек whom тұра алады. The proposal, ол үшін мынаны анықтау үшін алдындағы сөздің переводын білу керек екен, иә? Мына жерде грамматикаға қарау керек, мына жерге қарайсыз, мына жерге қарайсыз. Бірақ тек сол жерге ғана қарап емес, сөйлемді соңына дейін оқып, аударып, контекстін түсініп аласыз. Не керек, не сұрап тұр, мағыналы түрде не сөз келеді, грамматикалық түрде келіп тұр ма ол деп. Сондай сұрақтарға миыңызға жауап бересіз. The proposal, предложение, которое было хорошо написано, got approved. Жақсы жазылған ұсыныс approve алды, то есть одобрение алды деген сөз. И которое деген ол бізде proposal ол зат болады. Which, значит, немесе мынау сөз қолданыстыр. That. Екеуі де келе береді. Тағы екі тапсырма қалды ма? Так, indefinite pronouns ең қиын шығар сіздерге. Ол үшін просто былай істеу керек. One деген сөз, немесе body деген сөз адамға байланысты. Some болымды сөйлемдер. Any болымсыз ешкім, немесе сұраулы сөйлем. Everyone болымды сөйлем. Барлығы деген. Nobody болымды сөйлем. Something болымды сөйлем затқа. Thing деген затқа. Thing деген затқа. Thing деген затқа. Everything болымды. Болымсыз сұраулы. None болымды сөйлемдерде ғана қолданылады. Вообще нету. All болымды сөйлемдерде қолданылады. Each болымды көбірек қолданылады. Это все, это каждый. Но тоже перевод можно быть как все. Either один из, то есть один либо два деген ғой. И ол по идее сөйлемге қарамайды, болымды болымсыз. Neither и не первый, и не второй деген. Әрқайсысын бөлек-бөлек қарастырады. Ол бізде жекеше қолданылады. Артына s жалғайсыздар. Is деп жазасыздар. То есть жекешеде ғана осы жасайды бұлар. Another деген ол бір деген зат, басқа others деген ол көпше. 2 плюс деп жазам ба? Several ол бірнеше, тоже любой сөйлемде ойнай береді. Few ол негативті контекстте қолданылады, бірақ любой сөйлемде қолдана береді. То есть бұл сөйлем емес, а контекстте. Контексте.
жеткіліксіз деген, иә. Many ол болымды, болымсыз сұраулы, much ол бізде болымсыз және сұраулы. Сұраулы және болымсызға да ойнай береді. Так, енді біз әр сөйлемге назар аударып, қандай сөздердің барлығын қоюға болады қойып шығамыз. Knows the answer, but nobody wants to say it. But тұр, сізде подсказка тұр мына жерде nobody деген. Значит, but тұрса, оған қарама қайшы информация болу керек қой. Мысалы, мен мектепке барамын, бірақ ештеңе түсінбеймін. Барған күннің өзінде де түсінбеймін. То есть қарама қайшы логикаға келген кезде қарама қайшы келіп тұратын сөздер, контекст қолданамыз. Значит, nobody'нің қарама қайшысы бізде everyone немесе everybody. Everybody жоқ па? Everybody, everyone деп қоясыздар. Басқа ештеңе келмейді. Someone ол біреу, иә, немесе somebody грамматикалық түрге де келуі мүмкін. Бірақ ол ертіледі, контекст толыққанды мағынасы жеткізілмейді. Допустим, кто-то знает ответ, но никто не хочет говорить. Но ол сөйлем дұрысырақ болатын еді, егер ол былай айтылса. Кто-то знает ответ, біреу біледі жауапты, бірақ ол адам айтқысы келмейді. Потому что someone, somebody ол бізде жекеше мезеген кезде қолданылатын сөз. I have to tell you, but later. У меня есть что тебе сказать. Что? Что-то, something to tell you. Болды, басқа ешкімге келмейді. Потому что but later деп тұр. Егер сіз nothing десеңіз, I have nothing to tell you, ол жерде сөйлем осы жерде біту керек. Мне нечего тебе сказать. Айтарым жоқ деп ше. Бірақ ары қарай жалғастырып жатыр ғой. Бірақ кейінірек айтамыз. Значит, айтары бар деген сөз. Nothing келіспейді, something деп қоямыз. Of the options seem right to me. Мынау ең қиын болған шығар. Қараңыздар. Of the options seem right. Ол бізде seem етістік. Артында ss жоқ, значит көпше түрде қолданып тұр. И автоматты түрде мына жерге келіспейтін қандай варианттар? Either, neither, и each. Потому что бұлардың бәріне seems деп жазу керек. Олар бәрі жекеше заттық талап етеді. Автомат түрде бұларды сызбастаймыз. И не қалады? Көпше түрде болатын сөздер. Қандай сөздер? All options seem right to me. Мне кажется, барлығы дұрыс сияқты. None of the options seem right to me. Ешқайсы дұрыс емес сияқты. Немесе some of the options. И дәл осы үш сөздің бәрі of-пен жұмыс жасай алады. Тек either of, neither of деп ғана емес, осыларда жасайды. Негізі мына жерде жетіспей тұрған both деген де бар ше. Оны да қосып жіберуге болады. Просто тапсырмаларда берілмеген екен. Both of the options seem right to me. Почему? Екеуі де дұрыс көрініп тұр менің көзіме деген сияқты. И ол да of-пен жұмыс жасай алады. То есть осы төртеуінің барлығы of-пен жұмыс жасай алады да, мағынасы түрде де, грамматикалық түрде де келіп тұр. Only деген сөз ол всегда жеткіліксіздікті білдіреді. Всего лишь только, осақ па деген мағынаны берген кезде, осақ па ол бізде few. Почему? Потому что people саналады. Only few people understood the instructions. Болды. They said would be allowed to participate. Они сказали, что-то или кто-то would be allowed. Они будут дозволены участвовать. То есть біреуге қатысуға рұқсат етілген деп тұр. Біреу болатын болса, would be allowed міне етістік. И мына жерге subject керек, subject. Біреу. They said someone would be allowed to participate. Десе, ол немножко естіледі. Они сказали, что кто-то would be allowed to participate. Бірақ кішкене информация толық емес. They said everybody would be allowed. Барлығымыз қатысамыз. Неважно. Андай деңгейің жете ма, жетпей ма, немесе уақытың бар ма, жоқ па, хочешь приходи, хочешь не приходи деген сияқты. Немесе nobody, никто would be allowed to participate. Потому что бізде болымды сөйлемде қолданады ғой. А бізде болымды сөйлем болып тұр. Нормально все. Никто не будет дозволен участвовать. То есть ешкімге қатысуға рұқсат жоқ. Потому что бітірмедіңіздер деген сияқты.
Quantitative pronoun тоже сіздерге қиын берілген тақырыптардың бірі. Ол бізде мөлшер, иә, ол үшін қайтадан просто сөйлемдерді қарастыру керек. Many саналатын заттарға және болымды, сұраулы және болымсыз сөйлемдер жойна береді. Much деппін ғой. Much саналмайтын заттарға, ол бізде болымсыз және сұраулы сөйлемдерде жүреді. Few разницасын білесіздер деген ойдамын. Little білесіздер. Екеуі былай жұмыс жасайды. То, что мынау саналады, мынау саналмайды. Several ол бізде көбінше именно саналатындармен жұмыс жасайды. Любой сөйлемде ойнай береді. Most ол көпшілік. Some жаңағыдай болымды сөйлемде көбірек, бірақ кейде сұраулы сөйлемде. Қандай жағдайда ұсыныс болған кезде. Any болымсыз және сұраулы, бірақ кейде сұраулы, болымдыда кез келген дегенді белгілеген кезде. None ол тек болымды сөйлемдерде, ол көбінше болымды сөйлемдерде. There were only деп айтқанда, біз всегда мынаны қоямыз деп айттық қой, өйткені chairs бізде саналады. Ал егер chairs-тың орнына басқа саналмайтын сөз болғанда, біз ол жерде little'ды қоятын едік. Of the students. Мына жерде жақшада сіздерге подсказка беріп тұр. Majority-дің тікелей синонимі ол бізде most болды. Басқа ешқайсысы емес. Most majority екеуі ғана егіз ретінде қабылдаңыздар. I don't have болымсыз сөйлем. Time уақыт өлшенбейді. Бізде өлшенбейтін заттарға не бар? Much бар, little бар, a little бар. Болды. Қалған бәрі саналатынға қолданады. Болымсыз сөйлемде I don't have much time десеңіз дұрыс. Ал егер I don't have little time, у меня нету мало времени деген бір түрлі естіледі. У меня есть мало времени деп айтсақ болады, да? Поэтому much қана жұмыс жасайды бұл жерде. She made progress after practicing daily. То есть каждый день практиковалась, и, наверное, у нее какой-то прогресс бар. Логически түсінген кезде ол прогрессы қатты деп түсінсек болады, да? Поэтому she made. Progress саналмайды, progresses деп айта алмаймыз. Егер сіз сөздің артына s шығаймасаңыз, это вам подсказка, то, что сіз алдыңызда саналмайтын сөзді көріп тұрсыз. She made much progress. Үлкен много прогресса деген сөз сияқты ғой. Егер если сделала мало прогресса, то будет little progress. Но мен little дұрыс емес деп санадым, өйткені каждый день практиковалась, и всего лишь мало прогресса немножко нелогично звучит. Поэтому сіз толыққанды ойлану керексіз сөйлемді детально оқып. И мына жерге кейде some қоя аламыз. Some біз саналатындар деп білеміз ғой, бірақ some progress деген понятие бар. Это нормально. То есть some бізде кейде саналмайтын сөздермен де жұмыс жасайды. Но сіздерге ондай тапсырма беріп қоймайды ОБТ-да. И сатта да ондай нәрсе жоқ. Some'ды конкретно саналатын заттарға қолданасыз. Хорошо? We saw interesting places. Places көпшілік тұр. Как раз some'ды қойсақ болады, many қойсақ болады, few, a few көрген шығарсыздар жұмыстарыңызда. То есть саналатын заттың бәрін қойсақ болады. И distributive жаңағы заттар, по идее оның атауы distributive pronouns деп бөлек атау емес. Кездеспейді көп, бірақ просто естеріңізде сақтап жүріңіздер, сондай бар екен. Either, neither. Жаңа түсіндіргенде either біреу немесе екі. Екіншісін таңдайсыз, екеуін біреуін таңдайсыз. Neither біріншісі де емес, екіншісі де емес деген сөз. Әрқайсына бөлек-бөлек қарастырады. Each ол әрқайсы топтағы әрқайсы бөлек-бөлек индивидуально деген сөз. Of the answers is correct. Так, жауаптардың екеуі де дұрыс, немесе екеуі де дұрыс емес деп өзгереді. Either, neither, немесе барлығы дұрыс деп. Бірақ сөйлемнің соңын оқу керекпіз. So, choose carefully. Сондықтан, мына жерде сондықтан дұрыстап таңда. Егер саған қайттан дұрыстап қара, дұрыстап таңда деп жатса, значит, сенің жауабың дұрыс емес қой. Сенің жауабың қате дегенді білдіреді ғой. Қате болатын болса, мынау болып тұр ғой. Neither деп жазамыз, өйткені neither of the answers. Жауаптың екеуі де дұрыс емес. Тағы да бір қарап келші дегендей ғой. You can take of the two books. Когда всегда вот two books, и здесь я подставила подсказку прям, то, что у нас выбор. Когда выбор, это всегда either. Выбор между двумя, это всегда either. Student must complete. Оқушы должен закончить task individually деген даже подсказка тұр, бірақ ол сөз болмаса да, барлығы тапсырманы орындау керек деген сөз, ол each student.
of my friends wanted to go out tonight, so we went to a pub. Так, достарымның барлығы, немесе біреуі, немесе екеуі де емес, хотели гулять. Хотели или не хотели гулять сегодня? Поэтому сондықтан біз пабқа бардық. Паб бұл деген бар деген сияқты. Ну, паб. Как бы сказать это, как лаунж-бар. И әрқайсысы әртүрлі, по идее, ну, чтобы у вас была ассоциация. Как лаунж-бар, либо как клуб, либо как бар, либо как паб. Паб деп айтады ғой, білетін шығарсыздар, құдай ай. Барған болса, значит, они хотели. Значит, neither деген сразу отпадает бұл жерде. Они хотели. Either of my friends wanted to go out, so we went to a pub. Деп айта алмаймыз, потому что either екеуі де немножко қалай түсіндірсем болады сіздерге. Келіспейді бұл жағдайда. Почему? Either бізде в основном таңдау ретінде жүрген кезде. Ал достарымның барлығы хотели, поэтому мы пошли. Это будет each of my friends. Барлығы хотели, поэтому мы пошли. Мынау просто салыстырмалы түрде eitherге қарағанда дұрысырақ қолданылады. Бесіншісі, of the options seems easy to me. Вот как раз таки seems және қай жерде? Seem, көрдіңіздер ма? Жаңа мен түсіндірген зат. То, что S и S. Seem боп S жоқ болса, ол жекеше емес. Значит, мынау варианттарды қарастырмайсыз. Ал егер артында S бар болса, значит, осы үшеуін қарастырасыз. Поэтому осы сөйлем осы жерде тұр. Так, варианттардың барлығы маған оңай көрінеді, немесе ешқайсысы оңай көрінбейді, немесе екеуі де оңай көрінеді. По идее, барлық сөйлем дұрыс естілгендей болады ғой, бірақ бұлай сөйлемге қарап контекстін тауып көр дегендей болатын болса, neither of the options seems easy to me деп логикалық түрде таба аламыз. Екі варианттардың ешқайсысы маған оңай көрінбейді, оңай емес. Each of the options деген мүлдем қате, немножко ерсі естіледі. Either of the options seems easy to me. Екеуі де маған оңай көрінеді. Either of the options seems easy to me. По идее, тоже келеді. Either. Бірақ мен дұрысырақ деп мынаны айтар едім. Потому что контекстпен келіп тұр да. Мынау кішкене ойланып қалатындай, таңдау ретінде таңдап жатсам, мысалы, А варианты, Б варианты, мен А варианты таңдайтын. Түсініп ма? Потому что бұл тапсырмалар кішкене сөйлемдер ыңғайсыздау жасалған. Непонятно, что они конкретно имеют в виду. Предконтекст, после контекста ничего нету. Нужно гадать сидеть. Поэтому ол critical thinkingға өте жақсы, да? Бұлай детальдарға назар аудару, бұлай кеңінен ойлану деген сияқты. Сол жағынан жақсы. Болды. Надеюсь, барлығы түсінікті. Сұрақ болса астына жазып кетесіздер.